Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен осылай дәмі кереметтей болып шығатын қызанақты өзінің соғында жабу тәсілімен бөліскім келеді. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Осында екі түрлі қызанақтарды таңдап алдым. Сопақша және де домалақ. Сопақ қызанақтардың сорты қаттырақ болып келеді және де езілмейді. Мен бұларды банканың ішіне саламын. Ал осындай домалақ қызанақтан мен шырын жасаймын. Бұл коробканың ішінде 20 килодан асық, ал сопақша қызанақтар 10 килодай болды. Енді қанша банка шығатын видеоның соңында көретін боламыз. Ең алдымен қызанақтарымызды кеңірек ыдысқа салып, салқын сумен барлығын осылай жуып дайындап алдым. Мінекей достар, қызанақтарымыз дайын. Енді домалақ қызанақтарымызды осылай мясорубкадан өткізетіндей етіп, барлығын турап шықтым. Мінекей барлық заттарымызды дайындап алдым. Қызанақтарымыз, туралған қызанақтарымыз және де банканың ішіне қосатын қосымша хрен жапырақтары, кептірілген аскөк, сарымсақ. Барлығын дайындап алған соң, енді банкаларымызды жуып тазалап, барлығын жақсылап стерилдеп алдым. Мен 2 литрлік банкаға жабатын боламын. Мен бір банкаға 3-4 сарымсақ, 2-3 дана лавр жапырағы, аскөк, кептірілген хрен жапырақтары және де кәдімгі тәтті бұрышты 4 бөлікке бөліп, соның 2 бөлігін салдым. Бұрышты қалауларыңызша қоспай қойсаңыздар да болады. Осы әдіспен жауып жүргеніме 10 жылдан асты, дәмі өте керемет болып шығады. Барлығын салып болған соң, ең соңында осылай қызанақтарымызды саламыз. Келесі банкаларымызға да дәл солай рет-ретімен барлық көкөністерімізді салып шығамыз. Мінекей достар, қызанақтарды банкаға орналастырып болған соң, барлық банкаға қайнап тұрған ыстық суынан құйып шықтым. Менде 2 литрлік банкадан 11 банка шықты. Енді қақпақтарын жауып, осылай 20-25 минутқа қалдырамыз. Ендігі кезекте қызанақтың шырынын дайындаймыз. Менің мясорубкамда осылай арнайы құрылғысы бар, соғын бірден бөліп шығарады. Мінекей дайын болған шырынымызды газға қоямыз, астын шығарып, қайнағанша күтеміз. Қайнаған соң осылай көбіктері пайда болады. Көбіктерін аламыз және де газдың астын орташа отқа қоямыз. Он 15-20 минут қайнатып алдым. 20-25 минут өткен соң, банкаларымыздағы суымызды осылай арнайы қақпақша кигізіп, барлығын төгіп шығамыз. Әр 2 литрлік банкаға 1 ас қасық қант және де толмаған 2 ас қасық тұз салып шықтым. Енді дайын болған қызанақ шырынымызды 15-20 минут қайнап болған соң, ыстықтай күйінде барлық банкаға құйып шықтым. Онан соң қақпағын бұрап, банкаларымызды төңкеріп, одеяламен орап бір күнге қойып қоясыздар. Мінекей достар, біздің қыс мезгіліне арнап жапқан банкаларымыз дайын болды. Дәмі өте керемет болып шығады. Каналыма жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыздар.
ертең тағы да жақсы салат рецептісі шығатын болады.